Бүгін Рахат ауылының емханасында қатерлі ісікке қарсы ашық есік күні ұйымдастырылды. Мақсат ауруды бастапқы деңгейлерінде анықтап көмек көрсету. Шараға ауыл тұрғындары қатысып, мамандардан кеңес алды. Толығырақ тілші бейнематериалында. Қатерлі ісік ауруымен қаламызда 600-ден астам науқас тіркелген. Көбіне орта жастағы адамдардың ауру белгілері байқалатын көрінеді. Олардың 90%-ында бұл дерт алғашқы сатысына анықталса, қалғандары ауру әбден асқынған кезінде қаралады. Обырды ерте анықтаған жағдайда оның алдын алу мүмкіндігі де зор екенін айтады мамандар. Денсаулық бағдарламасы аясында біздің мына Рахат ауылы емханасында скрининг тексерулер өтіп жатыр. Соған қала тұрғындарын шақырамын. Ашық есік күндері жүргізілгенде қасымызда өлі кабинет ашық істеп тұрады, жаңағы фиброгастродуоденскопия дейді. Сол бойынша өңешіктің асқазанның қатерлі ісіктердің алдын алу үшін қараймын, тексеру жүргізіледі. Айкүл Қожаниязова дәрігерлердің қызмет үшін арнайы келген. Ол мұндай скрининг тексерістер адам денсаулығы үшін маңызды екенін айтты. Оған мамандар жиі хабарласып, тексеруден өтуге шақырып отырады. Мен уақытында жаңағы көмегін көрсетеді, нормально, бәрі жақсы. Денсаулығым күшті, әйтеуір жылда өтіп тұрамын. Қаламызда мұндай ашық есік күндері жиі ұйымдастырылады. Бүгінгі іс-шарада 61 адам кеңес алған. Дәрігерлер мұндай тексерулерге тұрғындар жиі қатысып, денсаулықтарына салғырттықпен қарамау керектігін қатаң ескертеді.